Кәне, қайталайым жаттығуды. Жер тар деген су тау ғана. Дағыда жабайы адамдардай төбелесіп, ауладан айырылған өздерінсіңдер. Енді шыдайсыңдар. Мен сендерге боксты сол үшін үйреттім бе? Егер спорт пен боксты бір-бірімен төбелесіп, кім мықты екен анықтайтын құрал ретінде көріп жүргендерің болса, қазірақ секциядан кетесіңдер. Сапқа тұр! Алда жарыс келе жатыр. Дайындалуымыз керек. Бірінші рет рингқа шығып, шындап бокстасаң деп жатсыңдар. Бәлкім бокстың не үшін керектігін сол кезде ұғарсыңдар. Ағай, мен бармай қойсам болатын шығар. Не үшін сен бармайсың? Барасың. Бекер дайындалып жүрсің бе? Мұрат болса күшті олар еді. Ол бәрі бір рекорды ғой, бізге қараған тәжірибесі бар. Амалымыз қанша? Бокс дегенің, спорт деген не екенін білмей, осындай қиындықтарға тап боламыз. Ал сендердің жеңістерің, спорттың маңыздылығы туралы елге жеткізетін үлкен көмек болады. Сондықтан намысты қолдан бермендер, аянып қалмандыр. Ағай? Мұрат өте мықты бала. Болашағынан зор үміт күттіретін спортшы болар еді. Ағай? Тұт! Достай! Ағай, ағай деп не болды саған? Мұрат келіп тұр. Ал, балалар, төрт көзіміз түгел болды. Жаттығуды бастайық. Шыркнай. Сығынан мен бір кесе арам болса ғой. Мұздай су ішсем ғой. Алдымен тастай су ішіп, сосын бауырсақ пен қаймаққа қарсы емесім ба? Ой-бой, батырларының қарын ашып қапты ғой. Еңбектің нанын тәтті деген осы. Еңбектендіңдер. Енді орын толтыру керек. Николай Тарафеевич, сізге не олды? Ағай, не олды? Ағай, ағай, не олды? Ағай, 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 тұрыңыз! Ағай, қаз, қаз, қаз! Ағай, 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 не олды? Ағай, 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 тұрыңызшы! Ағай, тұрыңызшы! Николай. Николай Трофимович. Николай Трофимович. Сізге не болды? Қай жеріңіз ауырып тұр? Сіз? Сіз қайдан жүрсіз? Мен дәрігермін. Сіздің қай жеріңіз ауырып тұр? Ух!
Келіңіз, кіріңіз. О, Николай жолдас. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Есігіміз сізге айқара ашық. Есікті қақпай кірсеңіз де болады. Келіңіз. Отырыңыз. Иә? Қалай? Жақсы. Келіп кетсін деп едіңіз. Соған келіп едім. Иә, өзім барып жолығайын десем, жұмыс деген бастан асып жатыр. Бала жүгіртіп бергеніме айыпқа бұйырма. Жоға, бәрі дұрыс. Не болып қалды? Тыныштық па? Тыныштық. Жаттығу қалай болып жатыр. Балалар үйде жаттығып жатыр дей ма? Қалай болып жатыр? Жаттықтырып жатырмыз. Тыныштық па? Әлі тағы да шағым түсті ме? Жоға, қайдағы шағым. Қайта жұрт мәз болып жатыр. Балаларымыз жақсы шынығып қалды дейді. Сол үшін сізді арнайы шақырттым. Қалай болып жатыр? Үй тар шығар, ә? Тар. Бірақ қысылмайтында емалдап жатырмыз. Ой, тар жер болмайды ғой. Қиын ғой. Спорт деген кеңдікті жақсы көреді. Кең жеріміз жоқ екен біліп, әтейіміз қылдап тұрсыз ба? Жоғы қайдағымыз қылдаған. Сексені жапқалы бері, жұрт мазамды алып бітті. Балалар тар жерде жаттығып жатыр. Залдарын берейік. Біз боксты қойдығымен олар қояма. Бәрібір Николайдың үйінде жаттығып жатыр ғой. Берейік залдарын өздеріне деп. Мен келістім. Енді көп сұрағасын қайда барамын. Сондықтан Николай жолдас. Секцияңызды қайтадан ашып, залда, мектепте жаттыға берсеңіздер болады. Кеше ғана ел қарсы болып жатыр деп едіңіз. Ой, жұрт не демейді. Бүгін былай дейді, ертең былай дейді. Енді аш деп жатыр. Ренжімеңіз тоқмалда. Біз жаттығуды сол тар жерде жалғастыра береміз. Ертең ел тағы да ойыннан айнып, секциямызды жаптырып, сіз бізді қуып шықсаңыз, уақытты бос өлтіре алмаймыз. Ал біздің үйде емін-еркін, ешкім қарсылық білдіре алмайды. Балалар да үйреніп қалды. Әуре болмаңыз. Николай жолдас, тар жерде қалай айналысасыңдар? Айналысып жатырмыз. Зал бар ғой. Керек емес зал. Сіз олай керги бермеңіз. Ертең жорналшылар келіп. На, мәселе сода екен ғой. Керісінше. Көрсін сол корреспонденттер. Болашақ спортшылар. Болашақ ел үміті қандай жағдайда бапталып жатқан. Иттің басын сартаба қатарса, шоршып түсет дейді. Николай, Николай дегенге дандай жібермеңіз. Мен жұрт сұрағасын. Елдің сөзі болса, неменеге күйіп сіз? Саспай отыра бермейсіз ба? Сен, мен... Айтарыңыз жоқ болса, мен кетейін. Кешкі жаттыға дайындалуым керек. Түгелсіндер ме? Түгелсіндер, ағай, ағай! Сапқа тұр! Балалар, сендерге айтар жақсы жаңалығым бар. Қандай деп ойлайсыңдар? Тағы да тамақ жейміз. Жоқ, таппадың. Мектеп ауласына қайта барамыз ба? Жоқ. Мен бізге бокс қолғаптарын тапсырған едім. Сол келіпті. Міне. Бүгін заставадан барып алып келдім. Ой, қандай шықты! Иә, енді бір қолғапқа қарап отырмай, әр қайсының өз қолғабы болады. Кәне, бір-бір қолғаптан алыңдар. Таласпандар! Таласпандар, бәріне жетеді. О, орта толсын! Тұраш!
Не бөлісіп жатырсыңдар? Маған да бір деңе тимеген. Ахмет, кел. Аға, қараңыз. Николай ағай бізге бокс қолғам таратты. Қараңыз, енді бір қолғапқа қарамай жаттыға береміз. Бәрі келді. Жаттығатын жеріміз тар болып, құлазып жүредік. Мына жақсы болды. Қалай тар? Мектеп ауласынан үлкен қандай аула керек? Ой, ағай, сіз білмеуші ме едіңіз? Біз қазір мектеп ауласында жаттықпаймыз ғой. Тыныш балалар. Неге мектеп ауласында жаттықпайсыңдар? Бізге тыйым салды ғой. Николай ағай сосын өз үйінде жаттығу ауласын жасап, осында жаттығып жатырмыз. Бойымыз үйреніп қалды, бірақ мектеп ауласында жаттығуға рұқсат берсе жақсы болар еді. Николай, қашаннан бері үйде жаттығып жүрсіңдер? Ештең етпейді. Бастысы жүректе мақсат болса болды, жаттыға береміз. Мен саған қанша деп сұрақ қойдым. Көп емес. Мен неге ол туралы білмеген? Сексесін жабуға сізге кім рұқсат берді? Мен жапқан жоқпын. Аға, дұрыстап сөйлесейік те. Кім жапты сексияны? Батырбай келіпті, сосын мен... Сексияны кім жапты деп сұрап тұрмын? Балам тұрды, мұрның қанатты деді. Сексияны кім жапты? Мен жаптым. Кім сізге рұқсат берген? Ешкім. Мен Николайға айттым, қайтып кел деп. Қайта аш дедім. Ашпаймын деп отырып алған өзі. Нан басамыз, өзіне сұрамыз. Секцияны қайта ашасыз. Мағұл. Сосын орынды босатасыз. Аға. Айтым болды. Орындаңыз. Сіз ауылымыздың спорт саласының дамуына кедергі келтіргеніңіз үшін жұмыстан шығасыз. Болды. Аға, аға мен... Болды, Николай. Бәрі шешілді. Нені айтасын, Ахмет? Мектеп ауласын айтамын да. Тоқболда енді сендерге кедергі келтіре алмайды. Мектеп ауласына барып жаттығыңдар. Тар жерде қысылып, жаттыққан құрлы болмайсыңдар. Несіне әуре болдым? Керек емес еді. Қалай керек емес? Мектеп ауласына барып жаттық дедім ба, мектеп ауласына барып жаттық. Бос тұрған аула не істейді? Жаттығыңдар. Жарайды, ашыңды бос. Жаттығамыз. Сосын, Николай. Тоқмолданы директорлықтан алуға ертең бұйрық шығарамын. Орнына сені ұсынып отырмын. Ахмет. Мынауың енді дұрыс болмады. Ауланы алып бердім. Ал директорлықтың маған қажеті жоқ. Бастысы балаларымды жаттықтырсам болды. Шорт кеспей ойлансаңшы алдымен. Мектебіміздің атын шығаруға барын салып жүрген сендей адам жоқ бұл ауылда. Сені лайық деп көріп отырмын. Сұнсымды қайтарма. Алда үлкен жарыс. Сол жарыс біткен соң шешімді айтсам бола ма? Е, асығыс жоқ. Жарысыңа барып кел. Аудандық үлкен жарыс деп естідім. Іске сәт. Шолпан! Шолпан дейін! Ау, не болды? Жарықты неге жақпайсыңдар? Мына үйдің мола қайналдырмай түгі. Міне, қазір ғана сиыр салып кіргенім осы. Сиырың бар болсын сенің, сиырың. Әй, не болды сонша айқайлап? Бәріне сен кінәлісің.
Ана өкен, мына өкен деп, адамның ойына ой салып. Ой жазғанау, өлтірсең де айтып өлтір, не жазығым болды? Жолатпа, жолатпа деп, сексен деп қыздың. Мен бе жатып қызған? Сен! Сен неге тыншылмайсың оса? Сенен кім ақыл сұрады? Алдындағы сиырыңмен ешкімге ие болсайшы одан да. Жұртқа болмайтын ақылыңды айтпай. Пәлеңді жаппа. Мен ол туралы ештеңе де айтқан жоқпын. Ал, не болды? Не болды енді? Шығарды мені жұмыстан. Болды! Кім? Ахмет пе? Одан басқа кім болушы еді? Айтсайшы енді! Айтық сен ғой! Жылы-жылы сөйлесе жыланынан шығады. Айтпай ма, сөйлеспей ме адам сияқты? Ол сөз түсінеді ғой. Қалауын тапсаң қарда жанады. Икемін тап жанды жерін баспай ма? Не? Не дейсің? Ештеңе деген жоқпын. Келесі отасың? Ие, осы. Келесі міндеті түрде отасың. Аға? Қалай, көңіліңіз жақсы ма? Егіс басы қалай болып жатыр? Ойдағыдай. Аға, бәрі сіздің арқаңыз. Ау, ақан, тоқмолда. Міне, жеткен жетістігіміз осы. Балалар ерледі. Бірінші жарыс болса да мойымады. Жалпы командалық есепте екінші орынды егелендік. Николай, бұның барлығы сенің арқан, сенің еңбегің. Көп рахмет, ауылымыздың атын шығардың. Ақаң дұрыс айтады, Николай. Жарайсыз. Ел болып қуанып жатырмыз. Сені осы ортаға келіп қосқан, ақаңа рахмет. Игі істің басына жақсы келер қасына дейді. Яғы? Ия, енді рұқсат болса, мен медальдарды балалардың өздеріне таратып берейін. Үйлеріне алып барып, әкешелеріне көрсетсін. Әрине, еш қаржылық жоқ. Ең бастысы еңбегін ақталып, балалар өте жоғарғы көрсеткішке жетті. Енді осы салаға баса назар аударып,
тыңғылықты жұмыс істейміз. Қолдаймыз. Яқы? Қолдаймыз демекші, мен әлі сіздің жұмыстан кетуің жайды бір құшармадым. Николайдың жарыстан келуін әрі бір шешімін айтуын күттім. Сіздің орныңызға Николайды сұнып отырмын. Николай, мектеп басшылығы қызметіне кірісуге дайынсың ба? Ахмет, маған сенім артып, спорт секцияларын ұсындың. Енді міне басшылықты да ұсынып отырсын. Сеніңе рахмет. Бірақ менің айтарым бар. Балалар, мынау сендердің еңбектерінің жемісі. Үйлеріне алып барып, іліп қоясыңдар ма, әлде жастап жатасыңдар ма, өздерің білесіңдер. Тек жоғалтпаңдар. Себебі бұл сендердің жеткен жетістіктерінің дәлелі. Мен неге не апарарымды білмей отырмын. Сен сол күні нан жеуің жаман еді. Медальді сағынан жегенің үшін беру керек. Қалай батырлар? Көңіл күйлерің қалай? Жақсы. Жарайсыңдар. Осы жолы жеңілсеңдер, келесі жолы жеңесіңдер. Ең бастысы жаттығуды тоқтатпаңдар. Шынығыңдар. Жасаған қателіктеріңді түзеңдер. Мен сендерге сенемін. Сендер мықтысыңдар. Жүректі де біліктісіңдер. Спортты сүйсеңдер, сендер бағындырмайтын биік болмайды. Ағай. Қателіктерімізді түсіндік. Балалар, менің сендерге айтарым бар. Тағы бокс қолғап ма? Жоқ. Мен Алматыға кет бара жатырмын. Мені Республикалық физкультура және спорт факультетіне қызметке шақырып жатыр. Оның үстінде денсаулығымда сыр беріп жүр. Қалаға барып қаралып, ем қабылуым керек. Сендерді қимай тұрмын. Бірақ... Бүші! Сендерге жақсы жаттықтырушы жіберуге тырысамын. Сендер бірақ ешкімді күтпеңдер. Жаттығуды жалғастырыңдар. Кейін қалада кездесіп, одақ көлеміндегі жарыстарда жүздесеміз. Сіз бізді тастап қалаға кетіп барасыз. Біздің тас, біздің ешкімге керегіміз жоқ болып, баяқ қалпымызға түсеміз. Бұндай жағдайда не айтуға болады? Мен енді ешқашан чемпион бола алмаймын. Кім бұл? Мен Анна. Рұқсат берген. Не болып қалды? Сізбен сөйлесуім керек еді. Кіріңіз. Не керек еді? Анна. Бір жеріңіз ауырса, ертең жұмыс уақытында келіңіз. Жоқ, еш жерім ауырып тұрған жоқ. Мен сізге рахмет айтуға келдім. Осы ауылға келгелі, жатсынбай көмектесіп, қолдау көрсеттіңіз. Рахмет сізге. Болды ма? Болса, үйіңізге барыңыз. Біреу көрсе дұрыс түсінбей қалар. Мен ертең кетем анда. Жолыңыз болсын.
бірге жүріңіз. Не? Мен сіздің жалғыз қалғаныңызды, жолдасыңыздың артынан қара қағаз келсе де, күтіп жүргеніңіздің бәрін білемін. Егер қарсы болмасаңыз, мен сізді қалаға алып кетейін. Екі жарты бір бүтін болайық. Шаңырақ көтерейік. Әрине, егер мен сізді дұрыс түсінбесем, кешірім сұраймын. Ал егер... Ал, рұқсат болса, біз жүрейік. Осы ауылға алғаш келгеніне бауырға бастыңыздар. Жат деп ешкім кеудемнен итермеді. Рахмет сіздерге. Біреу болып келіп, екеу болып кетіп барамын. Анна қызым, Мұратай ауырса енді кімге емдетеміз? Мұрат енді ауырмайды. Бұл спортшы емес пе? Николай, Анна, рахмет айналайын сендерге. Жортқанда жолдарың болсын. Жол түсі бізді мұтпай келіп тұрыңдар. Келіп тұрамыз әрине. Балалар, сендер спорт тастамандар. Мен сендерге сенемін. Ағай, бізге келіп тұрыңызшы. Келіп тұрамын. Сендер тәртіпті болыңдар. Сау болыңдар. Кеттік жүрейік. Сау болыңыз. Әу! Ананы жолдан қалдырмаңдар түгі. Ұят болады ғой. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Қош болыңыз, Николай Трофимович. Қош болыңыз. Есінде ме? Мен саған айтып едім ғой алдында. Нені? Анна мен Николайды. Иә. Көрдің бе? Тамамын білдірмей жүріп қалаға кетіп бара жатыр. Ал сендер Анна періште дейсіндер. Періште болса күтпей ме? Күйеуін. Кетті әне сілтен етіп. Қой, басы бақытты болсын. Балалар, жиналамыз қане? Қане? Балалар, мұна ағайларың бүгіннен бастап сендерге дене шынықтыру пәнінен сабақ береді. Және бокс секциясында жаттықтырушы болады. Оқтыңдар ма? Иә. Айтқанын істеп, жақсы шынығыңдар. Ал, өздерің таныса беріңдер. Менде шаруа көп. Келесі жолы мен залға кірген кезде бірден қатарға тұратын болыңдар. Оқтыңдар ма? Иә. Естілмейді. Иә. Сапқа тұр. Мен не дедім? Әлден нан жемегенсіңдер ма? Бас аяңды. Сендерді де спортшы дейді. Сылбыр жүргендерің үшін 100 рет отырып тұратын боласыңдар. Баста. 1 2 3 4 Балам, саған не болды? Неге бүк түсіп жатырсың? Жаттығуға бармаушы мен? Бармайым. Неге? Не болып қалды? Бір жерің ауырып жатқан жоқ па? Жоқ, еш жерім ауырып тұрған жоқ. Сен ана жаңа ағайыңа үйренісе алмай жүрсің бе? Балам, бір ай өтті ғой. Үйренетін кез келді. Ақылдысың. Тұра ғой.
Өзің айтушы едің ғой, жаттығуды жіберуге болмайды деп. Әу, үйде кім бар? Кім ол? А, Сабыржан, сенсің, амансың ба? Амандық, жеңге. Мұратқа хат келіпті. Мұратқа? Кімнен? Алматыдан деп тұр. Николай Трофимовичтан. Қане, беріңіз. Апа, мен кеттім балаларға. Не оған? Оқыдың ба? Не депті? Жоқ, әлі оқымадым. Оқиым ба? Өзім біл. Амандық хат. Мұрат, амансыңдар ма? Біз аман есен Алматыға жеттік. Орын аластық. Бәрі жақсы. Сендердің дайындықтарын қалай болып жатыр? Жаңа жаттықтырушыға келді ме? Жарысқа қашан шығасыңдар? Балалар қалай? Мен хатқа мекен жайды жазып жібердім. Маған міндетті түрде жауап жаз. Сендердің амандықтарыңды тіледім. Сәлеммен, Николай Трофимович. Маңызы түкте жоқ екен. Садық, бұлар не? Николай ағай біздің халімізді біліп хат жазып отыр ғой. Біз де бірге жауап жазайық. Біз жазбаймыз, өзің жаз. Неге? Ол бізді жарты жолдан да тастап кетті. Егер кететін болса, осының бәрін неге бастады? Мен кеттім. Онда хатты жазайық. Үмітжан, сен жазшы. Сен жазын анық қой. Бәрін жаз. Ана жана жатық тұршының қорлығын жаз. Мені ұрған жаз. Амандық хат. Николай Трофимович, сіздің аман сау жеткеніңізге қатты қуанып қалдық. Халіміз жақсы. Өзіңіз жаңа мектеп пен жаңа оқушыларыңызға үйреніп қалдыңыз ба? Қаладағы мектепте жаттығу залдары да кең. Дайындыққа керекті құрал-жабдықтың бәрі бар шығар, иә? Сабағымыз жақсы. Дайындыққа күнде барып жүрміз. Сіздің бізге берген бокс қолғаптарын ұқыпты ұстап жүрміз. Жақында Тоқмалда ағай жаңа жаттықтырушы әкелді. Ол ағай өте қатал екен. Жаттығу өте қатаң түрде өтеді. Боқбұрындар, жаттыға дайынсыңдар ма? Иә. Yeah. Онда не тұрмыз? Баста! Жүгір, жүгір. Біз бір рет жарысқа барып келдік. Жаңа жаттықтырушы бізге жарыс туралы алдын ала айтпады. Аяқ астынан еш дайындықсыз алып барды. Дайындық кезінде де жаттығу үйретпей тек ұрыса берді. Жарыста рингқа шыққан кезде жаттықтырушы біздің қасымызда болмады. Қолдау көрсетпеді. Басқа балаларының ағайлар жанында тұрып, қолдау көрсетіп тұрды. Сондықтан біз не істеп, не қойып жатқанымызды білмедік. Сол себепті бәріміз ұтылып келдік. Ауылға келген кезде бізге қатты ұрысты. Бұл балалардың жігерін құм қылды. Баста, бір, екі, үш. Ағай қанша ұрысса да, бұл жағдайға қарамай, біз жаттығуды жалғастырып жатырмыз. Спортты тастамаймыз деп сөз бердік. Сіз уайымдамаңыз. Анна апайымызға үлкен сәлем. Сәлеммен сіздің болашақ чемпиондарыңыз. Хатыңды алдым. Болып жатқан жағдайды толық түсіндім. Бірақ қандай жағдай болмасын, қандай жаттықтырушы келмесін, сендер спортшысыңдар. Өздеріне әр нәрседен керекті сын ғана,
пайдалысы мен қажеттісін ғана алып үйреніңдер. Мақсаттарыңа жету үшін еш кедергіні елуге болмайды. Кедергіні кедергі емес, сендерді шыңдайтын жағдай деп түсініңдер. Жекпе-жекте біреудің айтқанымен жүру мисыз спортшының ісі. Өзің ойланып үйрен. Рингта сен және сенің қарсыласың ғана. Басқа ешкім жоқ. Ол да сен сияқты ет пен сүйектен жаралған адам. Ол да қателесетін, болмаса керісінше айласын асыра алатын спортшы. Оның не ойлап, не жоспарлап тұрғанын алдын ала біліп тұруға тырыс. Әдістерді қолдан, ойлан, мен саған сенемін. Апа, мен келдім. Келе ғой, отыр, шайыңды іш. Жаттығуың бітті ма? Иә. Пошташ келген жоқ па? Жоқ, келген жоқ. Осы сен болмасаң Сабыржанның жұмысы болмайтын шығар. Аптасына 3 рет хат жібересің. Ен Николай Трофимович, бәрін біліп отыру керек. Жарайды, дегенің болсын. Амансыздар ма? О, Сабыржан, келе ғой, отыр, шай іш. Мен жай нан ауыз тиіп. Қалыңыз қалай аға? Хат бар ма? Бар болғансың келдік та. Ұста батыр, жаңа медаль алыпсың ғой, құтты болсын. Жеңгей, той қашан? Саспа болады. Бәрінің басын қосып, бірақ жасаймыз. Иә. Не болды? Тыныштық па? Бұйырса баламыз чемпион болады көресің. Нағыз мақты чемпион. Құтты болсын. Құтты болсын. Жоқ, Мұрат ешқайда да бармайды. Айттым, бітті. Батеке енді... Болды. Жалғызымды айдаладағы Алматыға жіберіп қойып, қарап отыра алмай. Мұраттың жеткен жетістігін өзіңіз жақсы білесіз. Баланың бетінен қақпайық. Мұрат, бұдан да үлкен жетістіктерге жете алады. Батеке, ауылымыз емес, тұтас елдің атын шығарайын деп тұр. Әй, Ахмет! Барлық осы менің балама тілеп қойған жоқ шығар. Басқа да шығам дегендер шығара берсін. Мұрат ешқайда да бармайды. Сексия дегенге бекерақ жіберіппін. Бокс деді ма, боксына барды. Жететін жетістігіне жет. Болды енді. Бұдан артығы керек емес. Әй, Батекай! Баланың болашағына балта шауып тұрсыз ғой. Тым болмаса, Алматыны жайғаны көріп келсін де? Айттым, бітті. Сен қашан кетесің? Ертең көкең көлік тауып қойыпты. Қалаға өмірімде барып көрмеппін. Менің де қалаға барғым келеді. Қала деген күшті болар. Иә. Алматының суреттен емес, өз көзіммен көрейін деп тұрмын. Сосын нағыз бокс залын, нағыз боксшыларды көремін. Николай Трофимович сәтін салса, сонда жаттығасың деді. Ауылда болсаң апаң соған қарар еді. Ол жақта саған кім қарайды? Апам қарайтындай, мен кішкентай бала емеспін ғой. Өзіме өзім қараймын. Ол жақта киім жуатын жер бар, ал тамақты өздері береді деді Николай Трофимович. Мен сен сияқты апам мен көкемді тастап кете алмайтын едім. Енді сен қыз боласысың ғой. Апам іздеп қалған болар. Е жаққа барайық. Үмітжан, екеуміздің достығымызды ұмытпа, жарай ма? Жарайды. Сен де ұмытпа. Апа, қойыңызшы енді, ұят болды ғой. Қола берсін. Анасы мен баласының қоштасқанында не сай? Бұдан соң сен күнде Алматыға барып жатқан жоқсың. Апа, мен қайтпас сапарға барып жатқан жоқпын ғой. Қайтар, қайдағын айтпа. Аман есен қайтып келемін де. Көке, міндетті түрде аман есен қайтып келемін. Алматы қызыл шекер емес, адасып кетіп жүрмей ме екен? Жоға,
Николай Трофимовичтің өзі хатты анықтап жазыпты. Адаспайды. Иә. Бүгін таңертең телеграмды жіберіп қойдық. Ә, жақсы болған екен. Сен барған бойда хат болмаса, телеграм жолда. Сенің амандығыңды біліп отырайық. Досым, мені ұмыт кетпе. Көмекші болмаса, қасына жай ғана жүретін адам керек болса, мен бараламын. Одамы мен ал. Достайды алсаң, бұл тойдырам дегенше, өзің ашын өлесің. Балам, қайда жүр, сенде аман бол, сақ жүр. Ешкімге сенбе. Үлкендердің батасын алып жүр. Алматы деген өзі бір қарбалас қала дейді ғой. Абдырап қалма. Иә, тамағыңды уақытылы іш. Міне, дорбаңа қойдың майын салып қойдым. Аяғың ауырса жағарсың. Ал енді жолың болсын құлыным. Қырдағы бізді ұмытпа. Тілеуің де, тіреуің де сенсің.